Музыкалық жас көрермен театры 2-ші маусымын ашты. Көрермендер назарына Мұхтар Әуезовтің шығармасы бойынша сахналанған Абай Толжан музыкалық драмасы ұсынылды. Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арналған спектакльдің премьерасы былтыр өткен болатын. Осыдан тура бір жыл бұрын біздің осы Нұр-Сұлтан қаласында елордамыздың мәдени кеңістігіміздегі ең жас театр болып біздің музыкалық жас көрермен театр дүниеге келген болатын. Сондықтан бір маусым артта қалды. Ең алғашқы театр шымылдығы осы Мұхтар Әуезовтің Абай Тоғжан музыкалық драмасымен ашылған. Бұл дәстүрге айналып отыр. Лирикалық қойылымда ойшылдың жас кезі, ақынның Тоғжанға деген жарқын сезімінен туындаған алғашқы өлең жолдары туралы баяндалады. Әрине, ең бірінші кезекте біздің мақсатымыз да сол, өскелең ұрпаққа қазақ рухани кеңістігіндегі тұлғаларды осындай бір адамның бойына рухани құндылықтарды дәріптейтін, бойына бір адамзаттық, үлкен бір өркениеттің, адами асыл қасиеттердің бір тәрбиелік болмаса адамның болмысына шатындай осындай бір дүниелерді. Труппа жаңа маусымда көрермендер назарына 4 премьера ұсынбақ. Олардың бірі тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналады. Шанель нөмір 5 атты тарихи драма Алжир лагерінде тұтқында болған әйелдердің ауыр тағдыры туралы баяндайды. Айта кету керек, өткен маусымда театр ұжымы 7 қойылым сахналаған. Олардың ішінде Мұқағали Мақатаевқа арналған Ғашық жүрек поэзиялық қойылымы, қазақ вальсінің королі атанған Шәмші Қалдаяқовтың әндерінен құралған Шәмші мюзиклі, танымал орыс жазу Федор Достоевскийдің Ағайынды Карамазовтар романы бойынша сахналанған «Ұлдар» және Михаил Булгаковтың «Өлі жандар» атты спектаклі бар. Елордада Бибігүл Төлегенов атындағы 11-ші халықаралық вокалистер байқауы өз мәресіне жетті. Конкурстың салтанатты жабылу рәсімі Астана опера театрында өтті. 24 жастағы алматылық Дінмұхамед Көшкінбаев гран-при иегері атанды. 2 жыл бұрын осы конкурс Алматы қаласында болған. Енді осы 2 жылдан кейін Астана қаласында болды. 2 жыл бұрын қатысқам осы конкурсқа. Бірақ мен 1-ші кезеңнен өте алмай қалдым. Сосын жинақталып, 2 жылдан кейін болатын білдім негізі. Дайындық 3-4 ай дайындалдым. Мұғаліммен дайындалып Алматыдан. Осы жаққа келдім. Дінмұхамед Көшкінбаев қазір Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының 4-ші курсында білім алып жатыр. Жас өнерпаз оқуын тәмамдаған соң басқа да халықаралық байқауларға қатысып, білімін магистратурада шыңдамақ ниетте. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Елбасы кітапханасының музейінде «Менің елімнің мәдени мұрасы» атты халықаралық байқаудың қорытындысы бойынша көрме ашылды. Аталмыш байқау Қазақстан мен Индонезияның балалары мен жасөспірімдері арасында өтті. Бұл байқау біздің серіктестеріміз, яғни Қазақстан Республикасындағы Индонезия елшілігінің бастамасымен қолға алынып отыр. Әрине, өткізу уақыты да тегін емес. Өткені бұл Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығын, ал Индонезия тәуелсіздіктің 76 жылдығын атап өтіп жатыр. Көрмеде ұсынылған суреттер Қазақстан мен Индонезия халықтарының дәстүрлері, екі елдің аңыздары мен фольклорлары, мемлекеттердің достық қарым-қатынасы және тәуелсіздік күнін қалай атап өтемін тақырыптарында салынған. Бұл көрме ай соңына дейін жалғасатын болады. Содан соң желтоқсанда біз осынау көрмені Индонезияға жібереміз. Өйткені қазақстандық балалардың суреттерін индонезиялықтарда көру керек. Байқауға екі жақтан жалпы саны 400-ден астам бала қатысты. Олардың ішінен ең үздік деген 60 жұмыс таңдап алынды. Жеңімпаздардың жартысын өз елімізде марапаттап жатырмыз. Индонезиялық қатысушылар мен жеңімпаздар сондай-ақ Индонезияның Джакарта қаласындағы ұлттық кітапханасы салтанатты іс-шараға Zoom бейне байланысы арқылы онлайн қатысты. Бағдарлама соңында жақын күндер өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 23 қазан күні Станиславский атындағы театр «Ночь ошибок» комедиясын көрсетуді жоспарлап отыр. Павлодардағы Жүсіпбек Аймауытов атындағы Қазақ музыкалы драма театрында 23 қазан күні «Кербез келіндер» спектаклі сахналанады. Ал Шығыс Қазақстан облыстық драма театрының сахнасында қазан айының 23 күні Антоша Чехонтеден Чеховқа дейін спектаклі қойылады.